Тамыздан бері алтын арзандап жатыр. Бағалы металдың құны 38 долларға төмендеген. 1822 доллардан саудаланған алтынның бағасы қазір 1780 долларға түсті. Ұлттық банктің ресми сайтындағы ақпаратқа сәйкес, 1 грамм алтын 24500 теңгеге бағаланған. Сарапшылардың пікірінше, бағаның түсуіне доллардың біршама нығаюы әсер еткен. Олар алдағы уақытта күмістің де құны төмендеп, 24 долларға арзандауы мүмкін екенін айтады.